Шәһәрбездің татар гимназиясында экстремизмға қарсы шара ул Татарстанда 3 сентябрьдан иғлан ителген экстремизмға юқ акциясы қысаларында үткерілі. Дәріске мәртебәлі қонақлар шақырылған. Татарстан Республикасы Дәулет Советы депутаты, Татарстан Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы генераль директоры Илшат Әминов бұл жәһәттен өз фикірлері білен ортақлаша. Білесізме, біз мына ештен балаларға үйретмесек бұл хәлдерді, аңлатмасақ, олар мен мүмкін өлемінде түрлі тіге салафитлар, түрлі сұрынды идеяларға бач болмай шақлар. Чөнки баладан оңатырға керек. Бүтін терроризмның негізі ол білмеуден. Не білген кіші, оқылы жүрткен кіші, анды еш кәбір қошында бармас деген. Шоқылайым, баладан үйретірге керек, оңатырға, қан біздің баларына яңа дүріс юлға бастырға керек. Мұның үшін ислам дині бойынша да ішілерге керек, мәктептелерде де ішілерге керек. Мұның үшін қар уақыт білім берге керек. Білімлі кіші бойбірлерге қос болмайшық. Экстремизм ул шектен тыш карашлар яклы булу деген сөз. Аның яңгырашуы куркыныч. Экстремистлар тыныч тормышны какшату, кешеләр күңеленә курку хисен сиңдерү максатын күздә тоталар. Кешеләрне милләтләре, расылары, диннәре буенча төркемнәргә бүлеп карыйлар. Теләктәш итеп үз-үзләренә ышанычлары, ихтияр кешеләре булмаган кешеләрне сайлыйлар. Шуңа күрә яшьләргә аеруча сизгер дә, белемле дә, игътибарлы да, физик яктан көчле дә булырга кирәк. Экстремизм түшінчесі кішінің конституцияда қорылған құқықларына қол сөзіні оңлата. Дәрісте омында оқытушылар да, қонақлар да оқушыларға шушы хақиқатыны оңлатырға тырышты. Татар гимназиясында бүгінгі күнге 5 түрлі милет балалары білім ала. Олар өзара дус тату яшейлер. Милет өкілдеріне қарағанда 5 милет өкілдерінен келер. Өзаралай, шын милеттеріне қараған бір милет бағызығы бүгінгі күнгәдір шыққаны емет. Бір бірсі білен бірге оқып, ойнап, күрішіп, қар милетлі де яқын көріп, яшап өтеріп. Экстремизмға юқ акциясы 30 сентябрьге қадар дәвам етешек.